Қазналы қара шаңырақ бұл Ақтөбе өңірінің мәдени дамуына, қазақ өнерінің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияға 75 жыл. Тарихы терең, киелі шығармашылық ұжымның мерейтойы бүгін өнер орталығында атап өтілді. Ақтөбе облыстық филармониясы 1944 жылы академик Ахмет Жұбановтың ұйымдастыруымен ашылған болатын. Өнердің қара шаңырағына 21 жыл бұрын қазақ музыка өнерінің көрнекті қайраткері композитор Ғазиза Жұбанованың есімі берілді. Бүгінде филармония халықтың қошеметіне бөленіп, алғысын алып келеді. Ел ішінде ғана емес, шығармашылық ұжым Франция, Бельгия, Польша, Люксембург, Үндістан, Түркия, Өзбекстан, Украина, Қытай мемлекеттерінде өнер көрсетіп жүр. Кезінде өзбекстан күнгөр өмір сүрген бір 40-шақты, 50-шақты артистер бар, 5-6 бригадан тұратын филармония. Бүгінгі күні 300-ден астам азаматтар бар, қызметкерлер бар, оркестр бар, хор бар, жеке әншілер бар, жоғарғы деңгейде өнер көрсетіп жүрген өнер ұжымына айналды. 75 жылдық тарих бар филармония өнер базары, халықаралық және республикалық байқаулардың бірнеше мәрте жүлдегерлері. Өнер орталығының өзі де жоғары деңгейдегі фестивальдердің ұйымдастырушысы ретінде танымал. Жұбановтар әуені, дәстүрлі халық аспаптар оркестрлері мен ансамбльдерінің халықаралық конкурсы Ақтөбенің брендіне айналды. Бүгінгі таңда 330 адам қызмет жасайды. Оның ішінде біздің Ахмет Жұбановтың оркестрлеріміз, қазақ камералық хоры, камералық оркестр, балалар студиясы, Ақтөбе ансамблі. Фактор ансамбльдер бүгін таңда біздің шығармашылық ұжымдарымыз тек қана осы облыс көлемінде емес, республика көлемінде мына шет мемлекеттерде өзінің өнерлерін көрсетуде. Біздің хор ұжымы биылғы айтатын болсақ, биылғыны Украинаға барып бас жүлде алып келді, Ресейге Москвадан барып бас жүлде алып келді. Иә, филармония өнерпаздары Ахмет Жұбановтай ұлы тұлға салған сара жолды жалғастыруда. Қазір өнер ұжымында Шайлау Асылханов, Марат Айттымов, Светлана Айтпаева, Гүлсім Юсупова секілді мәдениет майталмандары еңбек етеді. Әлемді аузына қаратқан Димаш Құдайберген де осы ұлағатты ұядан ұшқаны белгілі. Біздің филармония осы Қазақстандағы шоқтығы биік, тарихы үлкен филармониялардың бірі болып саналады. Ол мен үшін үлкен дәреже. Менің өзімде жұмыс істей бастағаным осы жерде 26 жыл болды. Сондықтан да филармония менің өзімнің үйім деп есептеймін. Мен өте жақсы білемін біздің филармонияның басқа біздің әріптестермен салыстырғанда былай барлық жағынан қарағанда мүмкіндіктеріміздің үлкен екенін, мол екенін және мен соны мақтан тұтамын. Бүгін өнер ұжымы құттықтаулар қабылдап мерейтойын кең ауқымда атап өтті. Ұлтан соғысының дөңгелегі біткен тұрған кезде осындай өнерді қара шаңырағын ашу шындығында таңдамайтын нәрсе. Бірақ та Ақтөбе облысындағы қай дәуір болса да таланттарға толы болғаннан кейін оған таңдану мүмкін емес деп санаймын. Облыстық филармония бүгінгі жетістігімен тоқмейілсіп кетпек емес. Алдағы жылы өнер ордасы Еуропа қалаларына гастрольдік сапармен аттанбақшы. Гүлдана Байқызы, Николай Сырбов, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.